Әкемді тонадым. 6 жыл құмар ойынның құлдығында болған жігіттің хикаясы ерім бағдарламасында. Букмекерлік кеңселердің небір құйтырқы құпиясын ашатын шытырманға толы деректі фильм осы жексенбіде. Бекзат Байсафаров 20 жасында құмар ойынның құрығына түскен, өзге тұрмақ өз атанасын тонауға дейін барған жігіттің 6 жылдан нақты қанша адамнан алдап ақша алғаны есінде жоқ. Өз-өзіне 2 мәрте қол салуға оқталған жігіт деректі фильмде тіпті туыстарына белгісіз жайттармен бөліседі. Бұрын өзі барып ойнаған букмекерлік кеңселерді көрсетіп, құмар ойынның қоғамға төндіріп тұрған қауіп-қатерлері жайлы сөз етеді. Фильмде ойын құмарлықтан емделген және әлі де болса емделіп жатқан қыз жігіттерді де көруге болады. Ендеше осы жексенбіде сағат 21:00-де КТК арнасынан «Иірім» деректі фильмдер топтамасының кезекті шығарылымын өткізіп алмаңыз. Настрой кәдімгі қол жұмсақ, өз-өзіме қол жұмсап сол кетіп қалмай шығам. Бірақ негізі мен хат жайын кеттім вообще. Қазір айтып отыр, есіме түсіп отыр.